Ал қазір әріптесім Лаура Биғали дайындаған «Жұлдыздар жарқырайды» жобасын көріңіздер. Фонограммадан бас тартатын заң қашан шығады? Заңға біз өзіміздің ұсыныстарымызды дайындап жатырмыз. Заң қабылданса, шоу-бизнес өкілдері күн көре алмай қалмай ма? Бұның бетіндей спорт түсіп қалады. Бұл маған ешқандай қиындық жоқ. Бұл фонограммаға бауыр басқан жұлдыз әншілер, тіпті өздерінің хитқа айналған әндерін айта алмай ел алдында ұятқа қалған әрекеттері желде-желде есіп жүр. Сенің туған күнің аман болсын ата-ана. Жақында мәдениет министрі дайын жазбаға үйреніп қалған фанершік әншілердің жолын кеспек, өнер таза болу керек деген Ақтоты Райымқұлова заңды барынша қатайтпақ ниетте. Жалпы өнерде жасанды нәрсе болмау керек. Бұл өнердің тазалығы болу керек. Фонограмманың әртүрлі түрлері де болады, сондай әртүрлі жерлерде, мысалы, өздеріңіз білесіздер, біздің министрліктің көзқарасы өнер таза болу керек, және осындай жан дауыспен, эстрадада жан дауыспен айтылу керек. Ал фонограмманы харамға теңейтін өнертанушы Ерлан Төлеутай, егер жақын арада заң қабылданса, сахнада кеуде керіп, өзіне ерекше санайтын біраз жұлдыздың сөнетініне сенімді. Ал енді мына шүрі-шүрі қыз текелер бәрі кетеді. Әншілердің тең жартысы күпінің бейтіндей сыпырлық қалады. 95% кетеді. Айыппы сол 50 мың доллар мысалы. Ұсталды ма 50 мың доллар төлесін. Сосын екі рет 50 мың доллар төлесе, бітті, сосын өздері де қояды. Бірақ өнертанушының пікірімен әнші Абай Бегей келіспейді. Мен де фонограмм, мен де маған ешқандай разысы жоқ. Айта беремін. Ода тұрған ештеңе жоқ. Енді сіз айтып жатсыз, көп әншілер кетіп қалады сахнадан деп, мен олай ойламаймын. Себебі ол әрбір әртістің өзінің продюсері бар, өзінің дайындап жүрген бапкерлері бар, мысалға солар оларды вокалмен дайындайды. Өнертанушы заң ең алдымен телеарна түсірілімдеріндегі фонограмманы тоқтату керек деген пікірде. Заң телевизиядегі фонограмманы тоқтатпаса, оның ешқандай пәрмені болмайды. Осы мәселе. Сонда біз телевизия арқылы олардың жанды жер дейді ғой, қылтасы осы, осы жерден қыссақ болды. Ал енді телевизияда болады екен, мына жерде айтуға болады деп оны екі-үш тығып қойсақ, ол еңбек зая кетеді. Фонограммаға шектеу қойған елдер қатарында бүгінде Қытай, Түркменстан, Әзербайжан бар. Ал тіпті Германияда фонерщиктер абақтыға жабылады екен.